Баршаңызға сәлем, менің ютубтағы оқырмандарым! Қалдарыңыз қалай, не істеп жатырсыздар? Менің күнделікті осындай рутинам осылай басталады. Кешкісін барлық ыдыстарды, жиналған ыдыстардың бәрін жуып алдым. Бұйырса, жазды, осы қыс шыққаннан кейін көктемде үйге су кіргізіп алғым келіп тұр. Әйтпесе суды тасисың, су кіргізесің, өте қиын жұмыс негізі. Ауылда тұрғаннан кейін осылай өзіміздің жағдайымызды өзіміз жасап алмасақ, бізге ешкім ондай жағдай жасап бермейді. Және де осылай мен негізі ыдыстарды көп, жаңағы азаннан кешке дейін жиналған ыдысты бір ақ рет жуамын, өйткені күніге жуа, қайта қайта жуа беру үшін де мына коридордың іші салқын, соныменен жиып жуамын. Осымен болғаннан кейін газымды да полностью жуып алайын дедім. Тазалап, газымды да жуып алдым. Сіздерге ұнаса, лайк басып, маған тіркеліп, қолдап кетулеріңізді сұраймын.